Армысыз қадірлі көрермен, балапан арнасында балатайым бағдарламасы. Бүгінгі біздің талқылайтын тақырып эгоист балалар тәрбиесі туралы болмақ. Хабарға қатысты пікір білдірем десеңіз, сұрақ сауал жолдайым десеңіз, хабарласыңыз. Біздің байланыс нөміріміз 95-55-77, 95-55-88, Астана қаласының коды 8-717-2. Студия меймандармен таныс болыңыздар. Балабақша меңгерушісі Алмагүл Жеткергенқызы. Қош келдіңіз. Психолог Ақкүл Молдабекова және Астана тұрғыны 6 баланың анасы Рабиға Шыныбекова ханым. Қош келдіңіздер. Тақырып түсінікті, мәселе маңызды деп ойлаймын. Ақкүл ханым, сізге сұрақ қойым келіп отыр. Жалпы біз қалай білеміз, қалай анықтаймыз эгоист балалардың бойындағы қылықтарына қарап, оның эгоист немесе басқа екенін қалай білуіміз керек? Кейде балаларды, ерке балалар мен эгоист балаларды бір-біріне шатастыра отырады, бірақ эгоизм қай уақытта туындайды деген сұрақ мәселесі түбінде шығады. Эгоист деген уақытта көбісі, мысалы, ата-анада Раун жаңағы философия ғылымдарының пайымдауы бойынша адам өзі дер кезінде жасамаған нәрсесін қатеретінде санайды. Сол себептен балаға келген уақытта өзінің жасай алмаған нәрсесін, ала алмаған затын, дүниясын, оқай алмаған оқуын, барлығын балаға беруге тырысады. Бірақ сол уақытта балада өзінің орындалмаған армандарын баласы арқылы жүзеге асырғысы келеді, иә? Бір сөзбен, иә. Сол уақытта балада кейде эгоизмнің орнап кететіндігі пайда болады. Ол уақытта ата-ана өзін төмен санайды да, баланы жоғарыға қояды. Мысалы, отбасылық суретте ата-ана суреті емес, баланың үлкен портреті тұрады үйде. Сол уақытта баланың өзінде де қалыптаспаған мен бірден, но ойында туындайды, мен маңыздымын, мен жоғарымын, мен бәрінен биікпін деген. Және менің айтқаным болу керек деген сияқты ұғымдар бірте-бірте қалыптасады. А бірақ бірінші себебі бұл ата-ананың өзінің, мысалы, бала кезінде қуыршақ болмады ма, бар қуыршақтың түрін сол балаға алып беруге тырысады. Бұл енді жаңағы бір үйде жалғыз бала болады ғой енді. Иә. Бұл сондай отбасы жиі кездесетін құбылыс. Әрине. Жалпы енді эгоизмді өзімшілдікте болайықшы. Бұл еркелікпен шатастырамыз біз сонда? Екеуі екі түрлі нәрсе ме? Қалай ажыратамыз? Мысалы, эгоизм деп қарастырған уақытта бала менмін деп қарастырылады ғой. Ал егер, мысалы, бала ерке бала деген уақытта да ол еркелігін ата-анасына айтып тұрған менен ол үнемі өзімшіл болмауы мүмкін. Өзімшіл деген бала тек қана менікі деген бала болуы мүмкін. Еркелікте ол ойында, іс барысында еркелік ата-анасына жасағанмен әрі қарата бала өзінде өзгенің де жағдайында қарастырылуы мүмкін. Сондықтан да бірте-бірте жай ажыратуға болады оны. Енді бұл эгоизмнің соңы неге кеп соқтырады? Сонда соншалықты қауіпті нәрсе ме? Қауіптілігі қай уақытта болады? Мысалы, тәрбиелеуде бізде қатаң тәрбие болады, және психология ғылымында зерттеу жұмысы жүргізілді. Мысалы, бір баланы отбасында алады, оны тек қана қатаң тәрбиемен тәрбиеленеді. Екінші балада отбасында барлық жағдай жасалады, эгоистік жаңағы балада қалыптасады. 20 жыл уақыт өтеді, 20 жылдағы экспериментті қараған уақытта қатаң балада тәрбиеленген мойындағы сенімсіздік, жаңағы бетбұрмастық, өзімшілдік, кейде жаңағы айтқанға бағынбау позицияларының барлығы сол жаңағы барлық мүмкіндік беріп өсірген баламен сайма-сай келгендіктен ажырату өте қиын болып келеді. Дәл қазір ол көрінбегенменен 20-30 жыл отбасын құру барысында өмірде ол бейнесін алып отырады. Жақсы, енді біз Ақкүл ханымның аузынан ғылыми бір психолог маман ретінде бұның бір ерекшеліктерін енді естіп білгендей болдық. Алмагүл ханым, балалармен бет-бет күнде жұмыс жасайтын сіздерсіздер. Бұны менімше ойлаймын, сіздерден енді бірден-бір екі адам болса, біреуі сіздерсіздер ғой, балалардың тәрбиесіне, мінез-құлқына қатысты. Сіздер қалай күресесіздер? Эгоист балалар балабақшада кездесе ме? Әрине, балабақшада әртүрлі мінезді балалар келеді. Әлбетте. Мысалға, биылғы жылы алатын болсақ, қазіргі таңда біз 16-шы жылғы баланы қабылдап жатырмыз. Эгоизм деген сөздің өзін ең бірінші шығу тарихын зерттейтін болсақ, мен деген сөз. Ең бірінші біз балаға келгенде бойына қандай мінез құлықтарды, қандай дағдыларды қалыптастырамыз. Әрине, бірінші мен дегенді қалыптастыруымыз керек. Біз қазір 16 жылғы бала, ол 2 жасар болатын болса, келгеннен кейін не түсіндіреміз? Сенің затың, менің затым, балабақшадағы қайсы деген сияқты осындай дағдыларға қалыптастырамыз. Ол дегенің өз-өзіне қызмет етіп, мысалға, менің сүлгім, менің төсегім, менің шкафым деген сияқты заттарды ол айыра білу керек. Үйінде анасы айтатын болса, ал бұл жерде ол қоғамда өзін, ортада өз-өзін ұстауы, мен деген затты айыра білу. Ал оны біз, әрине, бұл жердегі айырмашылық, мен дегеннен бастап, ол эгоизмге көшіп кетпеу. Өзінің жеке заты қайсы, этикалық, эстетикалық тарапта, ал енді жалпы, ортада, өзімен құрбы, құрдастарымен, достарымен, мысалға, тәрбиешімен бірге бөлісетін зат қайсы, сол екі ортасын ажырата білу керек. Бұл жерде ата-аналардың рөлі қалай? Менің балама бір ерекше. Енді қазіргі таңда, қазіргі дені жастардың ата-аналар баланы өте шектен тыс еркелетеді. Шектен тыс жақсы көрушілік. Енді әрине бұдан жаман нәрсені ғана көре бермейміз, жақсы нәрсені көре тұрсамыз, дегенмен де көбінесе ата-аналар жиналысында осы нәрсені көп айтып отырамын. Еркеліктің пайдасы ары-қарай қайда келеді. Мысалға, биылғы жылғы бір жаңағы өзімнің немде, өмірімде ата-аналармен жиналыс жасағандағы биылғы жылғы бірақ сұрақтың өзін алып көрейікші. Әрбір ата-ананы 16 жылғы балалардың 15 жылғы 2 жасар бала. Ата-аналар түгелді жинаймыз, жиналыс өткіземін. Сонда бір ата-ананың маған айтқаны, менің балам дейді, қанты аз жейді дейді. Соған сіз көңіл аударасыз ба дейді. Ал есептеңіз, бала бақшада 300 бала бар. Енді әр 300 баланың қантын граммен өлшеу мүмкін емес. Бұл сампенталамның нормасын біз орындау керек. Күнделікті балаға баратын, бойын организміне баратын қантты. Енді атанан ренжіп қалмас үшін, атанан көңілі тыныш кету үшін біз педагогикалық тұрғыда оған мен былай деп жауап бердім. Мысалға айтамын, баланы жайына қалдырып, өзінің өмірде, өзінің жаңағы қадам басқан өзінің жеке өміріне кішкене тыныштық беріп, өмір бақи баланы қасында қантын арқалап жүрмейсіз ғой деген сұрақ қоям да. Түсінікті. Сонымен түсінгеніміз баланың эгоист болып өсуіне қалыптасуына ата-ананың да рөлі бар сияқты. Шектен тыс еркелету, шектен тыс өзінің затын мысалға айтады ғой, мысалы, мен ойыншығын әкелдім. Яғни, отбасында шектен тыс еркелету, қамқорлыққа көміп тастау, көңіл бөлу, бала бақшаға келген кезде шектен тыс баланың жаңағы осы эгоизммен сіздер күресесіздер, иә? Жоқ, неге? Біз күреспейміз, біз ата-анаға түсіндіріп отырып, бірлесе отырып жұмыс істейміз ғой. Бірақ бұл жерде кейбір ата-аналар болады, мысалы, өзінің ойыншығы қайда, өзінікімен ғана ойнасын. Өзінің заты қайда, мұны осы эгоистік деп ойлаймын да. Сіздің көкейіңізде бір сұрақ? Менің көкейімде бір сұрақ тұр. Көптеген ата-аналар эгоизм мен еркеліктің жаңағы мінездің қалыптасуын қателестіретін уақыттар болады. Сосын бала бақша салдарынан да осындай кетеді. Бұл қай уақытта? Бала 3-ке келген уақытта мендік позиция болады. 3-8 айда ол жойыла бастайды. Сол 3-те жасында 2-9-да бір белгілері басталады, 3-те дәл дөп белгілері басталады. Мен мысалы мына киімді кимеймін, мен мына шалварды киемін, мен мынаны жасаймын, мен мынаны алам, мен мында секіремін деген істер. Сол уақытта баланың бойында 7 тұрақты мінез қалыптасады да, ол ертең бойындағы қажырлықпен келеді. Бірақ көбісі дәл сол кезде сен қазір менің айтқанымды тыңдамасаң, қандай боласың деп басып тастайтын уақыттар болады. Сондықтан да бұл жерде жаңа балабақшадағы мендік. Бұл 3-8 айда негізі басылып қалу керек, бірақ 2-9-да белгілер басталу керек, 3-2 айда жарқын белгілер басталады. Магазинге барғанда мен мына ойыншықты алам, мына ойыншықты алмасам болмайды деген. Жақсы, біздің арамызда енді көп балалы ана Рабиға ханым отыр. Енді әдетте естуімше эгоистік мінез бір үйдің жалғыз баласында болуы мүмкін. Жиі кездеседі деген сияқты ой айтылып қалып жатыр, иә? Енді сіз Құдайға шүкір көп балалысыз. Сіздің отбасыңызда бұндай мәселе жоқ шығар? Балалар көпшіл ме әлде эгоистік мінездерді байқалып қала ма? Шүкір, біздің отбасымызда жаңа өзіңіз айтқан 6 бала, 4 ұл, 2 қыз. Бұндай эгоизм, эгоистік нәрселерді біздің отбасыда мүлдем жоқ десек те болады. Енді барлығы бірге, мысалы, бір нәрсені алып келсек, бір затты бірге бөлісіп, ойыншық болсын, бір жетім зат болсын, барлығы бөлісіп. Солай тәрбиелейсіз, иә? Солай тәрбиелейміз, әрі олар өздері де соған бейімделген. Көп бала болғаннан кейін, жаңа меніңкі демейді, жаңағы бөліп беріп отырады. Бұл бір қарасаң, мысалы үшін ата-ана өзімен отыр, ешқандай бір әдіс, тәсіл, тәрбие жасамаған. Өздігімен бола беретін табиғи құбылыс сияқты. Бұны қалай түсіндіруге болады? Өздігімен болатын болған уақытта бірінші бала, бірінші деңгейін, екінші, үшіншісі келіп аттан соң, бір-бірін көргеннен кейін, мынау сенің бауырың, мынау сенің ағаң дегендіктен, ол бала бірте-бірте әрине қалыптасады. Ал әрине бір-екі бала болған уақытта бала. Мынандай пікір бар екен, эгоист адам өзінің дегенін істетіп қана қоймай, өз билігін өзгелерге де жүргізетін, яғни ұстанымына бағындыратын жан деп. Бұған қалай негізі бала өзі қалыптасады ғой, менікі болу керек деп. Ересектік позицияда да оныкі қалыптасады, мені барлығы жақсы көру керек, менің айтқаным болу керек. Сол себептен ол ұйымдастырушы болып, жаңағы қабілеті дарып не істеп жатса, ол да өзінің командасынан несінен барлығы менің қалауым бойынша жүргізу керек деген позицияны ұстайды. Бұл балаға ғана тән қасиет деп қана қарастырып отырмыз ғой біз, иә? Мына үлкен, орта жастағы, тіпті үлкен адамның бойынан да біз эгоистік бір егде жасқа келген адамдардың бойынан да байқалып жатады ғой бұл. Бұл неге балаларға ғана тән деп біз айтамыз? Балаларда белгілері болған уақытта біз қателестіруіміз мүмкін басында, иә? Еркелікпен жаңағы нені. Ересектерде болады, мына адамның өзінің бір өтетін кезеңдері болады. Оны Выготский дәлелдейді, Эриксон дәлелдейді. Бұл неге айтылып жатыр? Мысалы, баланың бір жасқа дейін ананың құшағына берілетін уақыты болады. 1 мен 3 жасқа дейін заттық манипулятивтік кезең болады. 3 пен 7 жаста орта мен мінездің қалыптасуы болады. Сол уақытта бірінші өлім туралы ақпарат балабақша кетеді. 7 мен 11-де мұғалімнің таңдануын қолпаштануын талап ететін уақыт болады. Осы кезеңдер дәл кезінде өтпеген уақытта 30-дан кейінгі белгілерінде тап болады, ал одан кейін жарқын белгілері 40-45-те пайда болады. Ер адамдарда да, әйел адамдарда да. Мысалы, қарапайым ортада мен өз өсімді көрсетуім керек, мен басқаның алдында өзімді жаңағы жоғары ұстауым керек, мендігімді не істеуім керек. Ал зерттеп қалған уақытта психикалық тұрпаттан мына кезеңнен өтпеген адам дәл алғашқы махаббатты өтпеді, 15 пен 17 жаста, 40 жаста алғашқы махаббат өтті, отбасына ажырасты. Сонда мынаның барлығы өтпеген. Бәрібір кризистік уақытта өтіп тұрады. Сол уақытта адамның мінезі өзгерген сияқты, сөз өзгерген сияқты, іс-әрекет өзгерген сияқты және пайда болған сияқты. Қызықты дүние екен. Біз жалғастыратын боламыз. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Саламатсыз ба? Сізді тыңдап тұрмыз. Саламатсыздар ма? Менің 3 балам бар. Үшеуінің жас аралығы, 1,5 жас. Үшеуі бірге жүреді, бірге ойнайды, бірақ үшеуі бір-бірімен бөліспейді. Былайша айтқанда, эгоистік мінездері басымдау, соны қанша әкесі де, мен де, қанша бөлісуді. Үшеуінде де басым ба? Эгоистік мінез? Иә, үшеуі басым. Қанша, мысалы, тағам, бірнәрсені бөліп десек те, олар бөліп келмейді. Соны қалай үйретуге болады, қандай методикалары бар, сол жөнінде айтыңыздар. Ондай сұрағым бар еді. Жақсы. Бірінші 3 пен 7 жас жаңа мінез айттық қой. Ата-аналардың бойындағы мінез болса, бала соны қайталайды. Зеркальное не деген отражение болады 3 пен 7 жаста. Сосын бұл балалардың ішінде мысалы әжесі біреуін жақсы көріп еркелетіп жатса, әкесі біреуін, анасы біреуін болса, ол да қарастырылады. Содан кейін бұл тағы жеке диагностикадан кейін бұл қаншалықты қажет балаларды өзгерту. Шынымен балаларды барлығына көпшіл қылып, барлығына айтқанымен жүретіндей тәрбиелеу қажет па, қажет емес па деген басқа сұрақ туындайды. Кейде ата-аналар балалардың бойындағы эгоизмді көрген уақытта балалардың емес өзінің проблемасын көріп тұрады. Сондықтан да бұны басқа жағынан қарап көру керек. Енді мына балабақшада балалар енді жаңа 3 тарап қой. Ата-ана, баланың өзі, балабақша, иә, кішкентай. Енді осы өзімшілдік қасиетін бойынан көрдіңіздер. Бір арнайы бір баланы көпшілдікке үйрету, бір методикаларыңызда әдіс тәсілдеріңіз бар ма? Тәрбиесінде баланы. Мысалға, бізде ересектер тобында бір бала болды. Нағыз эгоистің қасиет бойынан көрініп тұрды себебі. Барлық әдемі ойыншық соныкі болу керек болды. Әдемі затты апай көрсетіп атса соныкі бірінші. Ал егерде біз оны алып көпшілікке қосатын кезде тәрбиешіге кәдімгідей бала мінезін көрсетіп, заттың бәрін лақтырып, сондай агрессивный болды да. Енді біз оны тығырықтан қалай шықтық? Ол кезде өзі бізде 5 салаға бөлінетін болса, жалпыға міндетті білім беру стандарты. Өзінде әлеуметтік білім беру стандартына айқын көрсетілген. Ол жерде баланы жаңағы бір-бірімен қарым-қатынастыққа, достыққа, қоршаған ортада өз-өзін ұстай білуге үйрету. Біздің негізгі мақсатымыз міне сол бағытта жұмыс атқарған кезде біз баланы көшбасшылыққа қарай бейімдеп, тәрбиелеп көрдік те. Мысалға, лидерский дейді ғой, бойындағы қасиетті дамыта отырып көрген кезде ол ана баладағы топтағы әлсіздеу баланың барлық жауапкершілігін өзінің соған қарай бейімдедік. Сол кезде ол бала басқаша болып тәрбиелене бастады. Осы нәтижесін көрдік та сол кезде. Уже ол басқаша, мысалы, эстафеталық сайыстар болады, ұжымдық жұмыстар болады. Сол кезде лидерлік қабілеті мүмкіндігінше ол эгоистікті былай көшбасшылыққа. Балабақшада өзімші балалар енді манипуляцияға жақын болады, иә? Манипуляция жақын болады. Құрғысы кеп. жоқ, үстемдік ол құрылды деп айта алмаймын, ол әлі кішкентай бала ғой. Бұл жерде олар тек мен, бірінші мен, жақсы зат менікі, әдем ойыншық менікі деген сияқты ғой. Мінекей сондай мен. Ақкүл ханым, осы балалардың жаңағы өзімшілдік, эгоистік мінезінен бір нәтиже шығара алмай, бір қорытынды жасай алмай, ата-аналар сіздердің көмектеріңізге жүгінген кездер болды ма? Болады. Көбіне мына тәрбиелеу стилінде бірнеше стильдер болады. Кейде ата-аналардың өздерінен кететін қателіктер. Басым бөлігі ата-аналардың өздерінен қателіктер кетеді. Симбиоз болады, гиперпротекция деген тәрбиелеу стильдер болады. Мысалы, балаға барлық айтқанын жасату, баланы әлемді тек қана жақсы көзімен көрсету бағытында жасайтын әрекеттер. Бірақ оның салдарынан басқа әрекеттер болып жатады. Жақсы, біз жалғастыратын боламыз. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Саламатсыз ба? Сізді тыңдап тұрмыз. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Мен сіздердің бағдарламаларыңызды көріп отырмын. Өзімді бір қыз тәрбиелеп, сол баланың тәрбиесі бойынша бірнеше психологтың алдына бардым. Қазір психологтар барлығы баланы жаңағы өзімшіл етуге, эгоизмға тәрбиелейді. Жаңағыда үйге қонақ келсе де сіздің ойыншығыңызға талапты, сіз балаңызға өзінікін алып беріңіз, себебі ойыншықты өзінің бір мүшесі деп қабылдайды, оны жылатпаңыз деп сөйтіп өтеді. Ал біз өзіміз қазақ отбасында көпшілікке үйренгенбіз, оны мысалы өзіміздің беріп қоямыз, өзгелерді сыйлап деген сияқты. Мен енді қорқып жатырмын да, қаланың кейбір адамдары сияқты адамдармен араласамай қалатын, өзімен өзі бір жаңағы шектеліп қалатын бала бола ма депші. Жалпы осы эгоизмнің шекарасын қалай анықтауға болады? Мен соны түсінбей қойдым, қанша психологқа барсам да. Так, шекарасын анықтау деген өте қиын сұрақ. Себебі шекарасын біз бір уақытта баланы соншалықты сүйеміз, екінші жағынан біз ол баланы тәрбиелеп кетуіміз керек, е? Сүйіспеншілікпен екі ортаның. Ал психологтардың неге баланың бойында эгоизм болу керек дегенді мен қарапайым тілмен түсіндіріп көрейін. Ол бала егер барлығын жаңағы беріп, өзінікін алып үйренбесе, жұмысқа келеді, жұмыс орнын алу керек болса, ол ыңғайлы болып көрінеді басқаға. То есть оқуға түсуге, жаңағы басқа да қадамдарда ол барлығына мүмкіндік береді та, өзіне келген уақытта ол өзін құрбан етуге дайын болып саналады. Бұл туралы афоризмда нелер де бар, қатты айтылған сөздер де бар, мен оны айтпай қояйын. Сол себептен тәрбиелеу стилінде қазір балаға осындай факторлар қарастырылады. Сосын эгоизм деген уақытта біз тағы ескеруді ұмытып кетпеуіміз керек. Көбіне мына балабақша жасындағы, бастауыш мектептегі жасындағы ата-аналар бұл 90-шы жылғы балалардың ата-аналары. Ол кризистік уақытта бәрібір адамның психикасына әсер етпеген уақыттар болмады деп айту өте қиын. Басым әсер еткен уақыттар болды. Кейбір балалардың өздерінде жоқшылық, жаңағы нелер, бұның барлығы балаға берем деген позициямен ұсталып отырды. Енді мына ата-анаға байланысты. Отбасында ұл бала бар дейік. Бала әкесі эгоистік мінезге ие. Балаға әсер ете ме? Әсер етеді. Бірақ біз түсінуіміз керек қой. Мында қараңыз, адам өзін жақсы көргеннен еш қателік жоқ. Себебі ол жақсы көруді, мысалы, үш бұрышты алсақ, орындықтың үш аяғы ретінде. Егер адам өзін жақсы көрмесе, ол өзінің ата-анасына қарым-қатынасы дұрыс болмайды. Себебі өзін бағалаған адам өзінің ата-анасына. Екінші позиция басшысына, үшінші коллективпен ортаға. Сонда мына эгоизм өзін бағалаған уақытта оны орта бағалайды. Сондықтан да бір тәрбиелеуде бір шектен екінші шекке шықпай кету ең маңыздысы болып саналады. Қарапайым Бенджамин Споктың кітаптарын қараған уақытта көптеген психологтардың позициясы бойынша, көбіне басым бөлігі ресейлік психологтардың, енді айтпай қойын, айтылған мынандай ақпарат болды. Ол 90-шы жылға дейінгі балаларды тәрбиелеуде ерекше тәрбиелеу, барлық жағдай жасау деді. 90-шы жылға келген уақытта оның тәрбиелеу стилімен тәрбиеленген балалар көптеген кризистік жағдайға шыдай алмай әртүрлі әрекеттерге барып жатты. Енді шектен шығатын әрекеттерге. Сондықтан да, бірақ қазақ тәрбиеде тап баланы эгоистікке әкеледі деп айту өте қиын. Орта қатты басады бізде. Орта мектеп, балабақша, сыртқы орта қатты. Себебі бізде бәрібір мына сөзбен басу позициясы жоғары болып келеді. Сондықтан да менің сезімім бойынша бұл уақытта біз тура эгоизм емес, көбіне еркелік позициясын басып отыратын уақыттар. Рабиға, менде қарап отырсақ, эгоизм шеңберден шықпаса, ал адамға бір жақсы қасиет деп айтуға болады. Енді сіз балаларыңыз мектепте оқитыны бар, алды студент шығар. Әлде әлі мектепте ме? 9-шы сыныпта, иә? Төртеуі мектеп оқушысы. Енді үйде отбасында көп балалы шаңырақта өскен балалар мектепте өзін ұстауы қалай? мектептенді кейде өзің позициясын ұстау керек болады. Мектепте әртүрлі мінез, әртүрлі педагогтың өзінің мінезі бар, әртүрлі сабақ өтеді. Бұл жерде үй отбасы емес жаңағы. Бәрбір балаға бір эгоистік мінез керек. Өзінің позициясын, ойын, ақылын табандап тұрып айту үшін. Бұл жерде сіздің балаларыңыз қалай мектептен қандай бір әсермен оралады? Мектепте енді әр баланың, әр тұлғаның өзінің мендігі болу керек әрине. Мектептегі тәрбиесі, қарым-қатынас жақсы балалармен. Балалармен, иә. Барлығы жақсы, иә. Мұғалімдерден ешқандай бір жатқылық ондай естіп жатпаймыз. Эгоизмді енді мен тыңдап отырмын. Былай қарасаң жақсы дүние, бірақ шектен шығармауы да керек деген сияқты. Біз оны дұрыс жағына бағыт берсек, иә, ол тәрбиешілік жұмысқа да байланысты шығар. Мысалы үшін мынау сенің отаның, сенің қалаң, сенің анаң, сенің әкең деген дүние меншіктеу, өзімшілдену, сүйу, жақсы көру деген бағытта бұл әлде басқа дүние ме мен айтып? Оны да қарастыруға болады. Яғни адам белгілі бір дәрежеде масштабын кеңейтсе, эгоист болуға хақылы, иә? Әрине. Әрине, мен мынау менің жерім, не себептен сен осы жерге бақтаса. Бірақ ол шектен шықпау үшін мына 3-7 жаста өте қатты назар аудару керек. Тап осы неге 2-ден өте балабақшаға береді. 3-7 жаста мына эгоизм тәрбиелеген уақытта аяқ киімін кейде ата-аналар өздері кигізіп береді. Балабақша тәрбиешілері ойлап жатады. Кидіртпеңдер, өзі киініп үйренсін, өзі не істесін деп. Сонда мына арада егер бұл шек ажырамаса 7 жасқа дейін бала ата-анам менің айтқаным жасауға міндетті, барлық әлем мен үшін өмір сүру керек деген позициямен кетіп қалады. Ал мына арада мендік ол ойын барысында да кездеседі. Мысалы, 7 бала ойнап жатыр ма? Менің айтқаным бірінші болу керек, екінші сенің, үшінші сенің деп бөлінген уақытта, онда біз баланың басқа формасын қарастырамыз. Әрине, бұл уақытта ойын позициясымен ата-анаға тәрбие етек. Енді балабақшада бұл процесс қалай жүреді? Баланы өзімшіліктен көпшілікке тәрбиелеу жұмысын қалай ұйымдастырасыздар? Бір арнайы бір ойын немесе бір іс-шаралар іс-шаралар, ойындар, эстафеталы жарыстар, бір-бірімен сайыс, ұжымдық жұмыс деп айтамыз жаңағыдай. Бір топтағы 25 бала болатын болса, соны 5-5-ден отырғызып, сол жерде эгоистік дегеніміз, енді ол жерде айтып отырмын ғой, қайтадан тағы көшбасшылыққа қарай бейімдеп жүруге болады да, эгоистік дегенде. Яғни баланың қабілетін. Айтып қараңызшы, мен деп кім өзінің позициясын ұстана алады? Мен деген бойында сонда көшбасшылық қабілеті бар, мінезі бар, бір тұлға ғой ол да. Сондықтан да соны әкеліп көпшілікке қарай бауырмашылдыққа, ұжымдыққа, жолдастыққа қарым-қатынасында. Қалай ойлайсыз, жаңа мендік, менменшілдік емес, иә? Менменшілдік емес, мендік. Бұл туабітті қасиет бола ма, әлде тәрбиемен, ортаның әсерімен болатын дүние ме? Менімше тәрбиемен, ортаның әсері. Отбасындағы тәрбиемен, қоршаған ортадағы өзі. Сіздің ойыңыз? Вообще, Адлер айтады, адам өз өмірінің архитекторы дейді, бірақ оған әсер ететін әлеуметтік орта дейді. Бұл уақытта генетикалық форманы біз жоя алмаймыз. Бәрібір әкесінің, анасының бойында қабілеті болса, балада оның белгілері болады. Егер оны қолдайтын орта болса, онда одан бетер нағыз біз шыңдай аламыз. Ал егер болмаса, сол қабілетті жоюға дейін әкеледі. Бірақ түбі сақталады формасы. Жақсы, бізге хабарласқан тағы да көрермен бар екен. Саламатсыз ба, сізді тыңдап тұрмыз. Саламатсыз ба, сіз тыңдап тұрмыз? Менің есімім Майра болады, но мамандарға сұрағым бар еді. Балам 13 жасқа дейін көпшіл, қолындағысын көппен бөлісіп алатын, сондай барлық жағдайда өте ашық болатұғын. Осы 13 жасқа толғаннан кейін, кәмелет жасқа толғаннан кейін барлығы керісінше бола бастады. Ол да бір эгоистікке жатамады, соны мамандарға осындай сұрағым бар еді. Ешкіммен ештеңесін қазір бөліскісі келмейді, ешкіммен араласқысы келмейді. Бауырларымен де жақындарымызбен де бұл эгоистікке жата ма соны? 13 жасқа дейінгі жағдай өзгерген. 13 жастан кейін. 13 жаста өзгереді. Бүкіл ер баланың бойында болатын мінез пайда болады. 13 жаста ер бала аяқ астынан ұялшақтық позицияға кіреді. Сосын өзінен кіші бауырларын жеп көру, ұнатпау істерін, жаңағы менсінбеу, керісінше оқшауланып жаңағын істеуге. Бұны эгоистікке жатқызуға болмайды, себебі бізде мына қарастырылатын 3 жастық кризисті қарастырдық қой, біз 3-8 ай деп. Сол 13 жас пен 15 жастағы екі этаптан өтеді. Соның бірінде осы белгілер пайда болады. Жақсы, жаңа Рабиға ханым, 13-ке келген бала, сіздің жаңа ең көніңіз 16-ға келді дедіңіз, иә? Бұл баланың бойынан кейінгі бауырларына деген жаңа ата-ананың айтқан бір келеңсіз жағдайлар орын алып жатқан жоқ па? Ондай бір ержеттім, басқа балаларға көзқарасы өзгереді енді болады ғой. Әрине, ол жек көру емес шығар. Дегенмен олармен санаспау, олардың айтқаны қызық емес деген сияқты. Олармен ойнау, бұрынғыдай бауырмал болу, оның ортасы әлемі өзгеріп жатыр. Байқалмай ма? Ержеткені байқалады енді, бірақ енді жаңағы бауырларын жек көру дегенге оған қосыла қоймаймын. Ондай ол жағынан байқамадым. Бірақ ержеткені баланың ой-өрісі бәрі дамығаны байқалып тұрады бала. Мен дәптеріме теме. Мынаны бүлдіріп тастады, мама, мынаған жоламасын деген позициялардан басталады. Ол тіптен жаңағы, мен қосылмай-ақ қояйық, мыналар бөлек отырсын. Біз отырған уақытта мына ортада былай дегеннен. Ол жек көру емес, бұл баланы оқшауландырады өздерінен. Бұны да не істеуіміз керек? Бізде бір тақырып болды, егіздерге қатысты, иә? Сонда психолог ханым айтты, тіпті балаларды бірдей кигізіп, киіндіріп қою дұрыс емес екендігін айтты. Біз керісінше айтамыз, көпшіл, бауырмал болуға, екеуі бір-біріне бөтен адам емес екендігі, яғни түрі ұқсайды, киім ұқсайды, бұл менің бауырым, бұл менің бір құрсақтан шыққан туысым екендігін тәрбиелейтін дүниесі жоқ. Тұлға ретінде негіз тәрбиелеуіміз керек. Жеке-жеке осы күннен, осы сәттен қалыптастыруымыз керек деген сияқты. Сіздің әріптесіңіз пікір айтқан болады. Оған не дейміз деген уақытта біздің психология ғылымы Қазақстанда жалпы диагностикалық бағыттан болсын, консультативті бағыттан болсын 70-80 жылға артта келе жатыр. Жан-жақты шетелдік ғылымдардан. Мысалы, бізде 2000 жылы қолданылға бастаған диагностикалар 1939 жылға шыққан әдістемелік нелермен. Сол себептен мына бізде таза қазақы психологияның таза түбінен шығарылатын, осы Абайдан, Шәкәрімнен, Сәкеннен алатын бақыттары әлі толық қаларастырылып, зерттеліп атқан жоқ. Сондықтан да сүйенген уақытта біз жан-жақтан алып, әрбір әдебиеттен сүйенгендіктен, бұл уақытта да бір шекпен екінші шектің арасын ажырату қиынға соғып қалатын уақыттар болады. Бұл тура мәселе. Менімше байқағаным, сіздердің сөздеріңізден бүгін хабардың барысында. Эгоистік дүние көбінесе материалдық дүниеге келген кезде белең алады, иә, бой көтереді екен. Ал рухани дүниеге келген кезде эгоизмнің болғанына рұқсат беретін сияқтымыз. Иә? Мысалы үшін ана тіліңді өзінше бұл менікі деп, отаныңды, жеріңді, отбасы емдену. Бұл жақсы бір үлкен мемлекет сүйгіштік, мемлекетшілдікке, отаншылдыққа, бір тәлім тәрбиеге бағыттайтын сияқты, ұлтыңды сүйуге деген сияқты. Бұл сезімді бір жақсы жағынан көмкөріп алып кетуімізге болады. Ал балалардың көбінесе бұндай бір кемшілік ретінде көрініп қалатыны дүниеге келген кезде, иә? Бұл менікі, бұл маған ғана тән дүние деген сияқты. Менімше бұл жерде тәрбиешілердің, жалпы ата-ананың, жалпы бала тәрбиесіне жауапты, ұрпақ тәрбиесіне жауапты әрбір азаматтың міндеті деп ойлаймын, аражығын ашып айту. Дегенмен хабарымызға келіп уақыт бөлгендеріңізге рахмет айтам. Біздің хабарымыз өзінің мәресіне келіп қалды. Бір-бір ауыз түйін сөздеріңізді тыңдасам деймін. Әуелі көп балалы ата-анадан бастаймыз, Рабиға ханым. Сіздің бір ауыз тілегіңіз. Бала тәрбиесін ата-ана өте негізі. Бала тәрбиесі деген ата-анаға атанамен тығыз байланысты ғой, әрине. Ата-ана барлығын жаңағы қоғаммен де тығыз байланысты болып отыр керек. Баланың жақсы бағытта жүріп, жақсы тұлға болып өсіп жетілуіне. Көп балалы отбасыдан шыққан бала, жаңағы біздің тақырыптағы эгоизм жайлы мен мәселе болмайды. Мәселе болмайды деп ойлаймын. Сіз өзіңіз бала ретінде көп балалы отбасынан шыққан адамсыз? Өзім де көп балалы отбасынан шыққанмын, жолдасым да көп балалы отбасынан шыққан. Жас аналарға айтарым, бір бала, екі баламен шектеліп қалмау керек. Жақсы, яғни бұл жерде біз бас ауыртып отырмыз, бұл кісінің ойынша, бұған ешқандай ғылымның да, бала бақшаның да, басқаның да бас ауырып, адамның санын көбейту керек, мәселе өзінен шешіледі деген сөз ғой. Ал, сіздің сөзіңіз. Мен сөзім бірінші бала аман болсын, баланың психикасы аман болсын, оның психикасын сақтап қалатын мамандар саны түзеу болсын, және сай болсын. Содан кейін барып қоғамдағы өзгеретін мәселелер бір белең алып, өз мәресіне жетсін деген тілекпен талап. Алмагүл ханым, сіздің кім? Өзіңіз жаңа сіз айтқандай педагогикалық тұрғыдан қараймын ғой енді. Өзі мен-мендік дегенің өзі екке бөліп жібердіңіз, өзіңіз-ақ. Материалдық тұрғыда, рухани тұрғыда мен айтар едім, енді осы жерден өзіме бір әдемі түйін алдым. Келешекте, мысалға, балабақша тәрбиесінде рухани жағына мен-мендік мынау. Қазір азайып бара жатыр ғой, папаларымыздың өзі балабақша келгенде балаларын қимай жатқанында мен өзім сөйлеймін. Ұлды ер баланы тасасаңшы, ертең елімізді кім қорғайды, отанымызды кім қорғайды деген сияқты. Сондықтан да осы мен-мендіктің өзін өзіміздің елімізге, өзіміздің қоршаған ортамызға қарай, пайдасына қарай бақыттап тәрбиелесе де болады екен. Әрбір азамат қазақтың әрбір қызына қарындасым деп қарау, әрбір үлкен адамға ана деп, әкем деп, сол кісімен замандас деп қарау деген тұрғыда ғой. Жақсы ой айттыңыздар, бір маңызды ой айттыңыздар, мардымды пікір білдірдіңіздер. Бұл тегін дүние емес деп ойлаймын, ұрпақ тәрбиесіне экран ар жағында отырған әрбір азамат көңіліне түйіп, құлағына құйып, көптеген ақпарат алды деп ойлаймын. Осымен біздің хабар тәмам. Аман сау болыңыздар.